Қаңтар сіз үшін қандай күн? Өзгерістер күні. Толыға қайта аласыз ба? Қандай өзгеріс? Оған ішінде идеям жоқ, ойым жоқ. Просто жалпы... Қаңтардан кейін қандай өзгеріс болды сіз үшін елде? Мен үшін ешқандай өзгеріс болған жоқ. А неге онда өзгеріс деп күні деп ойлайсыз? Ел үшін, халқым үшін. Болды, осы айтар. Қаралы күн ғой енді. Оңай емес. Қазақстан Қазақстан азаматтары мен азаматшылар адамдар бар. Көбісі өліп кетті ғой жазасыздан жазасыз. Соларына несіне жазалығын деп айтылған енді. Не айтамыз, бұдан кейін жақсылық болсын елімізде. Амандық болсын. Қаңтар халыққа өте қиын күн болды ғой негізінде. Билік халықты естіген жоқ. Әлде де сондай қаңтар оқиғасы көп, билік ұмытып кеткен даже. Әлі түрмеде жатқанда қаншама шығардық дегенмен де негізі. Безвинные молодежь сколько погибли. Безвинные. Ты же видим же. Демократия, демократия, но на самом деле правдивости нет уже, если честно. Мы хотели что-то хорошего узнать, позитивное. Угу. Ну, не знаю, пришел новый. Но он же из той же когорты. Он тот же самый чиновник назарбаевский, которого подняли. Угу. Вот и все. Какая может быть там, какие могут изменения быть? 5-6 қаңтар Қазақстан үшін қаралы күн деп ойлаймын өз басым. Себебі қазақтың көп кісілер көтеріліс кезінде қайтыс болды. Қаралы күн деп жариялау керек шығар. Немерелердің бәрін түгелдеп қорқып осы жерден өте алмадық қой. Мына жерде тура военный танкылар тұрды ғой кәдімгідей. Ұрып соғып елдің бәрін сұмдық болды ғой. 90-ның ар жақ бер жағы болды ғой жан. Қазір міне енді қазір мына военныйлардың бәрін шығарып жатыр. Тағы да бола ма деп. Үкімет елге дұрыс көзімен қарап, елді дұрыстап сақтап бәрін қымбаттатпаса онда бәрі дұрыс болушы еді. Президент мырзаның халыққа қарсы оқ ату деген есте қалады. Ешқандай неге кірмейді ол халыққа ескертіп оқ ату деген үлкен есте қалатын тақырып негізі. Содан басталып қаншама енді қырғын адамдар оққа ұшты. Жас 4 жастағы қыздан бастап үлкен кәрі адамға дейін бәрі қалай нақақ кетті өмірден былай қандай ол